шары құрметті телекөрермендер, эфирде өзекті бағдарламасы. Жүргізуші мен Перизат Қуатқызы. Студиямыздың бүгінгі қонағы Жамбыл облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің жұртшылықпен байланыс жөніндегі бас маманы Гаухар Макуетова. Гаухар Қызайымбекқызы, қазіргі уақытта елімізде ең өзекті болып тұрған мәселенің бірі ол коронавирустық инфекцияның таралуы. Жалпы вирустың таралу жолында алғы шепте осы күресіп жүрген санитарлық эпидемиологиялық мамандар. Жалпы осы жұмысқа тоқталып өтсеңіз. Бізде негізі соғыс майданында алдыңғы шепте әскерлер болатын болса, эпидемия мен пандемия бұл санитариялық дәрігерлер мен эпидемиологтардың соғыс алаңы болып есептеледі. Бұл пандемия, эпидемия басталғалы бері санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармаларының департаменттерінің қызметкерлері күні-түні тәулік бойы жұмыс істеуде. Бізде бұл салада жұмыс істеу үшін мамандардың өте біліктілігі қажет болады. Себебі аурудың алдын алу үшін ең бірінші ол ауру туралы барлық нақты мәліметтерді білу керек. Яғни біз тек қана эпидемиологияны ғана емес, сонымен қатар клиниканы да бірге оқимыз. Яғни мысалға ауру басталғалы бері қандай симптомдар пайда болады, қандай белгілер пайда болады, және соған қарап оның қай кезеңде өтіп атқанын білуіміздің арқасында біз халықты қорғау, денсаулығын қорғау арқылы жұмыс жасаймыз. Қазіргі біздің қазақта айтпақшы, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Біз негізгі осы тұжырым бойынша жұмыс істейміз. Яғни санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармаларының ең негізгі қызметі біз халықтың денсаулығын алдын ала қорғау болып табылады. Ал пандемия, эпидемия болған жағдайда осы індеттің ары қарай тарап кетуінің алдын алу болады. Мысалы, бізде жұмыстың барысында ең бірінші жаңағы коронавирустың өзіне келетін болсақ, біз үш принцип бойынша жұмыс істейміз. Яғни ең бірінші ауру көзін анықтап, оны жою болады. Екінші берілу механизмін анықтап, оны үзу болады. Үшінші оның қабылдайтын организмді анықтап, оның халықтың ауырып қалмауы үшін жағдай жасаймыз. Осы үш принцип пен жұмыс істеу үшін біз бірнеше бағытта жұмыс істейміз. Яғни ең бірінші біздің бағыт инфекция көзіне арналған болса, біздің ең бірінші бұл бағытта принципке қарсы жұмыс істейтініміз бұл, яғни біз инфекция көзін анықтаймыз ең бірінші. Ауру науқас адам бізде тіркелгеннен бастап біз оны оқшаулаймыз. Ол ошаққа барып эпидемиологиялық расследование дейді, тергеу жұмыстарын жүргіземіз. Ол жерде жаңағы ауруды қайдан жұқтыруы мүмкін, кімнен жұқтыруы мүмкін, сонымен қатар жақын қатынаста болған адамдарды анықтап, оларды оқшаулап және ауырған ауырмағандығын анықтау үшін ПТР тестіне анықтама жолдама беріп отырамыз. Одан кейін екінші принципі және берілу механизмін анықтап үзу болатын болса, бұл жолында бізде бас мемлекеттік санитарлық дәрігерлерінің қаулылары шығады, сол қаулыда шектеу шаралары көрсетіледі. Яғни мысалға, бұл шектеу шаралары тек төбеден алынбай, бұл терең зерттеулердің арқасында қойылады. Мысалғы жаңағы аурудың ең көп берілетін жерлері болатын болса, яғни халық көп шоғырланған жерлерде берілетін болса, сол шоғырланған жерлерді болдырмау, ұйымдастыру шараларын тоқтату, сонымен қатар жаңа бетперде режимін сақтау, және басқа мысалға бізде ең мысалға өзекті болған мәселе кешкі мезгілдерде жаңағы жастардың, көп халықтардың жаңағы мейрамханаларда, тойларда көп жиналатын, яғни сол арқылы вирусты бір-біріне жұқтыру жаңағы тез болды. Сол себепті осы тез жұқтыру мәселесін тоқтату үшін бізде жаңа шектеу шаралары қойылады. Одан кейін өздеріңіз білетінде біздерде шет елдерде де, әсіресе Европа елдерінде бұл вирустың өршуі өте кең ауқымда алып жатыр. Яғни ол жерде тіркелу саны да жоғары, өлім саны да жоғары болғандықтан біз шетелден келген барлық азаматтарға тексеру жүргіземіз, мониторинг жүргіземіз. Яғни ол Қазақстан азаматы болсын, немесе шетел азаматы болсын, жаңағы айтылған қаулыларға сәйкес бізде шектеу шаралары да қойылған. Мысалға, егер де Қазақстан азаматы келетін болса, шетелдерден келетін болса, олардың қолдарында міндетті түрде ПТР
анықтамасы болу керек теріс нәтижелі. Егер ПТР теріс нәтижелі анықтамасы болмаған жағдайда, біз оны карантинге жатқызу арқылы оның басқа елдерден ауруды, вирусты алып келуінің алдын аламыз. Оқшаулайсыздар, иә. Оқшаулау арқылы, иә. Одан кейін, егер де шетелдің азаматы болатын болса, онда міндетті түрде оларға қауларда талап қойылған, қолдарында ПТР тестінің теріс нәтижелі анықтамасы болу керек. Егер ондай теріс нәтижелі ПТР анықтамасы болмаған жағдайда, елімізге кіруге рұқсат берілмеді. Сол осы орында, осы мақсатта осы жұмысты орындау үшін бізде жаңаға бекеттерде, шетелдерде мемлекеттік шекара бекеттерінде біздің санитарлық эпидемиологиялық мамандар күні түні тәулік бойы жаңаға жұмыс атқаруда. Сол жерлерде де барлық жаңағы шетелден келген азаматтардың температурасын өлшейді, олардан жаңағы анкеталық мәліметтерді жинайды, қай елдерде болды. Яғни сонымен қатар жаңа ПТР тестінің бар жоғы, ПТР тестінің растығын тексереді. Себебі көп жағдайда бізде болады жалған құжат жасау болады. Бұл біздің ғана елде емес, бүкіл жер жарында болғандықтан біз бұның да алдын алуға тырысамыз. Себебі жалған ақпараттың өзі бұл келген азаматтың науқас немесе науқас емес екендігін біз анық білмейміз. Сол себептен біз осы шараларға қарсы көп жұмыстар жүргізіледі. Одан кейін бізде вирустың жаңағы ары қарай өршіп кетпеу үшін, яғни халықтың арасында жұмыстар жүргізілеміз, яғни санитарлық ағарту жұмыстарын жүргіземіз, түсіндіру жұмыстары, иә. Сол біздер жаңа телевизиялардағы әңгімелер, брифингтер, одан кейін жаңағы әлеуметтік желілерге салу арқылы жаңағы халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Яғни біздерде мынау WhatsApp желілерінде өте көп жалған ақпараттар көп тарайды. Яғни олардың таралу жылдамдығы өте тез, халықтың қабылдауы неге екені белгісіз, жаман мәліметті қабылдауы өте бірден қабылдайды. Иә, сол мәліметтерді қабылдамас үшін біз күн тәулік бойы жұмыс істеудеміз. Яғни біз әлеуметтік желілердің бәрін ақтарып отырамыз. Ол жердегі жалған мәліметтер болатын болса, оларға опровержение дейміз ғой, яғни теріс жаңаға шындық ақпаратты айтуға тырысамыз. Сонымен қатар бізде одан бөлек тағы да жаңағы мониторингтік топтар бар. Яғни бұл әкімшіліктердің ұйымдастыруымен құрылған топтар. Бұл топтардың негізгі жұмысы, яғни қаулыларда көрсетілген карантиндік шараларды бұзған азаматтар соларды анықтап бізге материалдар жібереді. Сол материалдар арқылы біз жаңағы бұзған карантиндік шараларды бұзған, яғни халықтың аурудың ары қарай халық арасында тіркеліп таралып кетуіне себепші болатын азаматтарға жаңағы административтік әкімшілік шаралар қолданамыз. Міне осындай жұмыстар біздің санитарлық эпидемиологиялық қызметте өте кең ауқымда жүруде. Негізгі міндеттеріңізді түсіндік. Енді вакцинаға тоқталып өтейік. Осы уақытқа дейін Жамбыл облысында жалпы вакцинациялау қалай жүріп жатыр, және осы уақытқа дейін қанша адам вакцина екпе салдырып үлгерді? Вакцинация коронавирустың ең көп жағдайдың тіркелуінің алдын алудың бір жолы вакцинация болып табылады. Вакцинация негізі бұрыннан келе жатқан біздің ең бір тиімді әдістеріміз болып табылады ғой, бірақ әлі күнге дейін халықтың арасында қорқыныш сезімдері бар. Бірақ алайда жаңағы осы біздің Қазақстанның өзінде екінші толқын өткеннен кейін барып халық өз-өзіне келе бастады, вакцинацияның тиімділігін түсіне бастады. Сол себептен қазір өз еркімен вакцина салдырам деушілер өте көп. Жаңағы бағана айтып өткендей, әлеуметтік желілерде теріс жағымсыз жаңалықтар айтылып жатады да. Алайда бірақ әлеуметтік желілерді қарасақ, барлық мысалға танымал адамдардың өздері, басшылардың өздері вакцина салдырып жатқанын көреміз. Қазіргі уақытта Жамбыл облысы бойынша вакцинаның бірінші компонентімен 134 703 адам қабылдаған болса, вакцинаның екінші компонентін 67 919 адам алып үлгерді. Бұл осы соңғы айда
соңғы 2-3 айда қарқынды түрде жүруіне байланысты осы Жамбыл облысы бір айдың көлемінде біз қызыл алаңнан қызыл аумақтан тез арада жасыл аумаққа өттік. Бұл халықтың өзінің түсінушілік және карантиндік шектеу шараларын орындауына да байланысты болса, сонымен қатар бұның бір көрсеткіші вакцинаның жаппай салынуы атқаны осы біздің аурудың төмендегеніне көрсеткіші болып табылады. Түсінікті, бірақ енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, алып қашпа әңгімелер өте көп тарайды әлеуметтік желіде, халық оған бірден сенеді деп. Мысалы осы уақытқа дейін жалпы вакцина қабылдап өзін бір жайсыз сезініп немесе бір асқыну бір дерегі тіркелді ме? Негізі Жамбыл облысы бойынша вакцина өзі медициналық тілмен айтқанда адам организміне енгізілетін жат дүние ғой, инородный. Осы бізге енгізген кезде біздің өзіміздің ағзамыз қорғаныс антиденелерін бөліп шығарады. Бөліп шығарған кезде организмде соған қарсы жаңағы бөліп шығарып атқан кезде жаңа вирусты болсын өлтіру үшін жаңа организмнің өзінің қалыпты жағдайын сақтап қалу үшін жаңағыдай нелер көріне, белгілер көрінеді. Яғни ол кезде температура, қалтырау, жаңағы бұлшықеттердің ауруы сияқты белгілері болады. Бұл қалыпты жағдай. Себебі бұл ағзаның вирусты қабылдап, бұл вирусты бөтен антидене ретінде көріп, сонымен күресіп жатқандығы. Бұл қалыпты жағдай болып есептелінеді. Ал негізі Жамбыл облысы бойынша вакцинадан кейінгі осложнение деп айтамыз ғой, жаңағы жағымсыз жағдайлары немесе асқынулары біздің Жамбыл облысы бойынша тіркелген жоқ. Түсінікті. Екпе қазіргі уақытта эпидемиологиялық жағдайға қаншалықты әсер етіп жатыр? Екпе жаңағы айтып кеткенімізде, естеріңізде болса, осыдан бір-екі ай бұрын біз қызыл аймақта тұрған болатынбыз. Қызыл аймақта сол кезде өте көп жаңа тіркеулер жағдайлар, науқастар саны көбейіп, вирустар кең жайылып кетті. Осы уақытта біздерде кең ауқымды мониторингтік топтар болсын, немесе біздің өзіміздің арамызда жаңағы тергеу жұмыстарын жүргізу арқылы біз оқшаулауға тырыстық. Алайда біз қанша жерден жұмыс жасағанымен де ең бірінші біздің қызыл аймақтан жасыл аймаққа өтуіміздің өзі ең бірінші несі көмегі жаппай вакцинациялау болып табылды. Себебі жаппай вакцинациялаудың арқасында, яғни ұжымдық иммунитет жайлап қалыптаса бастады да, осы соның арқасында бізде эпидемиологиялық жағдай тұрақталып, қазір жасыл аймақта тұрақталып тұрмыз. Яғни ешқандай қорқыныш болмау керек дейсіз ғой. Әрине, вакцинадан ол біздің бала кезімізден бастап, туылғаннан бастап вакцина салдырылып жатыр ғой. Бұл деген вакцинаны салдыру бұрынғы ғасырдан бастап келе жатқан дүние. Алайда вакцинадан қорқудың қажеті жоқ. Бұл вакциналардың бәрі инактивирленген вакцина, яғни бұл өлтірілген. Бұл вакцинадан ауру тудыру мүмкін емес. Түсінікті. Негізі Жамбыл облысында аса қауіпті инфекциялардың табиғи ошағы бар. Осы аурулардың облыс аумағында кең таралмау үшін қандай жұмыстар жүргізесіздер? Біздің ең негізгі Жамбыл облысының ауру нүктелері деп айтсақ та болады. Негізгі осы табиғи ошақтар болып келеді. Аса қауіпті инфекциялардың, оның ішіне сібір жарасы, Конго Крым геморрагиялық қызбасы бар, тулеремия сияқты, ботулизм сияқты аса қауіпті инфекциялардың ошағы болып келеміз. Бұл инфекциялардың егер де вспышка деп айтамыз, бұрқ етпелері тіркелетін болса, бұл аурулардың аса қауіпті болғаннан кейін бұлардың өлім жітім көрсеткіштері де өте жоғары. Осының алдын алу үшін бізде аса қауіпті инфекцияларды қадағалау бөлімінің мамандары жаңағы тіркелуі мүмкін деген, яғни ошақтарда бар, яғни суда ол жаңағы аурудың вирустары, қоздырғыштары суда, топырақтарда сақталуы мүмкін ғой жер бетінде. Сол жерлерден сынама алу арқылы оларды күнделікті қадағалап отырады.
яғни топырақтан, судан сынама алып, сібір жарасы, тулеремия сияқты ауруларды қадағалап отыратын болса, ал конго-крым геморрагиялық қызбасы мысалы кенелерден жұғатын болғандықтан бізде күздік, көктемдік жұмыстар жүргізіледі. Ол кезде, как өздеріңіз білетінде, кенелердің көп ауқымда сыртқа шығуы болып табылады. Сол кездерде кенелерді өлтіру, бірінші жаңағы залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Одан кейін барып, ол жүргізілгеннен кейін қайтадан шығып тексеріп, ол залалсыздандыру жұмысы өз нәтижесін берді ме, қаншалықты жаңағы кенелерден құтылу бізге жұмысымыз жүрген сияқты ары қарай сараптама жұмыстары жүргізіледі. Сол себепті бізде соңғы кездері Жамбыл облысында осы аса қауіпті инфекциялардың бұрқетпелері, жаңа вспышкалары тіркелген емес. Яғни тұрақты түрде бақылау жұмыстары, тексеру жұмыстары жүргізіліп отырады. Ал инфекциялық емес ауруларға бақылау жүргізесіздер ме? Әрине, біз ең бірінші жаңағы алдында айтып өткенде, біз аурудың алдын алу жұмыстарымен айналысамыз. Оған тек қана инфекциялық емес ауруларды жатады. Яғни біз тамақтану бөлімі бар, балалармен және жасөспірімдер гигиенасы бөлімі бар, радиология бөлімі, өндірістік бөлім деген бөлімдер бар. Сол бөлімдер әрқайсысы өз мамандар саласы бойынша жұмыс атқарады. Яғни тамақтану бөліміне келетін болсақ, ол жерде жаңа жаппай тамақтан улану жағдайларын болдырмау алдын алады. Яғни ресторан, кафе, жаңағы қоғамдық тамақтану орындарында санитариялық талаптардың орындалуын қадағалау арқылы олардың халықтың жаңағы қоғамдық орындарды тамақтан улануының алдын алады. Сонымен қатар ол тек қана қоғамдық тамақтану орындары ғана емес, дүкендер, біз мысалы күнделікті өзіміз сатып алып жүрген ет өнімдері болсын, нан өнімдері болсын, сол өнімдерге сараптау жүргізу арқылы аурудың алдын алып отырады. Балалар мен жасөспірімдер гигиенасы бөлімі бар. Ол бөлімдерде мысалға біздің ең бірінші байлығымыз балалар болып келетін болса, сол балалардың жалпы денсаулығына әсер ететін зиянды факторларды анықтау, сол зиянды факторлардың көзін жою, балалардың денсаулығына әсер етпеу үшін сондай жұмыстар жүргізіледі. Одан бөлек мысалға коммуналдық нысандар бар. Сол коммуналдық объектілерге тексеру жүргізу арқылы біз аурулардың алдын аламыз. Оларға мысалға ең бірінші бізде су мәселесі болып табылады. Яғни бізде Жамбыл облысы бойынша орталықтандырылған су, орталықтандырылмаған сумен де қамтамасыз етулер ауылдар бар. Сол ауылды елді мекендердегі су арқылы берілетін аурулардың алдын алу үшін үнемі жаңағы суларға сынама жасау арқылы аурудың алдын алуын қамтамасыз етіп отырады. Одан бөлек мысалға бізде қазіргі әлеуметтік жағдайларда сән салондары, қоғамдық моншаларда халық арасында ауру тарап кетпеу үшін санитарлық талаптарын орындалуын қадағалау арқылы халықтың арасында аурудың алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Түсінікті. Жалпы коронавирус инфекциясы әлемді жайлаған алғашқы пандемия емес, өйткені бұған дейін де бірнеше пандемиялар болған. Енді осындай эпидемияларды жеңу үшін не істеу керек? Пандемиялар, дұрыс айтасыз, негізі пандемиялар осының коронавирустың алдында да өте көп жайлаған. Біз эпидемияларды жеңу үшін ғылыми зерттеу институттары болсын, біздің өзіміздің саламыз болсын, біз жылда сараптама жүргізіп отырамыз. Сол сараптамалардың арқасында біз инфекциялардың тарап кетуінің алдын аламыз. Яғни көп жағдайда біз көп ауруларды вакцина арқылы
ұстап отырамыз. Тоқтатасыз. Тоқтатамыз. Иә. Көп вакцинаны мысалға туылғаннан бастап вакцина егіледі ғой балаларды, балаларға. Сол балаларға егу арқылы біз аурулардың жаңағы бұрқ етпелердің алдын алып отырамыз. Мысалға келетін болсақ, осы 1950-ші жылдардың өзінде Британияда бір белгісіз себептермен балалардың арасында полиомиелит ауруына вакцина жүргізу өте әлсіз болады. Соның есебінен осы Британияда бұрқ етпесі, полиомиелит ауруының бұрқ етпесі болып, көптеген балалар науқас мүгедек болып қалды. Сондай жағдайлар көп тіркелген. Одан бөлек, мысалға, табиғи шешен деген ауру бар. Бұл біздің әлемдегі ең бірінші вакцина арқылы біздің жойып жеңген ауруымыз болып есептелінеді. Бұл ауру кезінде бұл жарты миллиардтан астам адамның өмірін қиып кетті. Тек осы вакцинадан салдырып, жаппай вакцинациялау жүргізгеннен кейін ғана бұл вакцинаның аурудың көзін жойып, біз толық қазір ол аурудан толық арылдық деп айталамыз. Сол себептен қазіргі көп пандемияларда әсіресе коронавирустың өзі жоғарғы контагиозды ауру болып табылады, яғни оның таралу жылдамдығы өте жоғары. Сол себептен бұл ауруды біз тек вакцинаның көмегімен жеңе аламыз. Себебі оны жеңу үшін бізге толық оқшаулану керек, ал қазіргі әлеуметтік жағдайда біздің нарықтық жағдайда, мынандай халықпен көп араласу жағдайында біз толық оқшаулану мүмкіншілігі болмағандықтан біз осы вакцинаның арқасында осы ауруды жеңеміз деп сенеміз. Қателеспесем, жыл соңына дейін 600 мыңнан аса жамбылдық тұрғын вакцина қабылдап үлгеру керек. Солай ғой? Жоспар бойынша. Жоспар бойынша белгіленеді, алайда бізде жоспарланған күннің өзінде де әр адамға ерікті түрде салады. Яғни халық өзі ерікті түрмен келу керек. Онымен қоса бізде жаңағы Қазақстан Республикасының халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексінің 77-ші тарауында көрсетілген барлық медициналық процедуралар, соның ішінде вакцинация тек қана халықтың ақпараттандырылған түрінде салуына рұқсат беріледі. Соның ішінде де вакцина да жатады. Яғни әр адам өзі ерікті түрде салады. Бірақ алайда қазіргі өткен алдында айтып отқандай, бірінші, екінші толқын кезде халықтың өздері ауырған, туыстары ауырған кезде көрген халықтар қазір вакцинациялауға өз еркімен келеді. Мысалға айтып өтетін болсам, вакцинацияның бірінші компонентін 70 мыңнан аса адам мысалға басқа салалардан келіп отыр. Яғни олар медициналық қызметкерлер сияқты, педагогтар сияқты аса жаңағы қауіпті қатер тобына жатпаса да басқалар өз еріктерімен келіп вакцина алуға құлшыныс беріп отыр. Яғни вирусты тоқтатудың бірден бір жолы ол екпе қабылдау болады. Рахмет, Гаухар Қызайымбекқызы, сізге бүгінгі толымды ақпарыңыз үшін алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, біздің байланыс нөміріміз 34-66-49. Көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.